19-шы қаңтарда православие халқы шоқындыру рәсімін атап өтеді. Осыған орай өңірде арнайы шомылу орындары дайындалды. Облыс бойынша 14 ойық жасалған, мамандар суға түсу кезіндегі қауіпсіздік шараларын еске салды. Шоқындыру рәсіміне байланысты өңірде 14 ойық дайындалған. Шомылу барысында тұрғындарға құтқарушылар көмектесетін болады. Олар шоқынуға келген тұрғындарға қауіпсіздік ережелерін түсіндіреді. Қажет болған жағдайда суға түсуге де қол ұшын береді. Түсердің алдында міндетті түрде дәрігерден барып нұсқау алу керек. Егерде жүрек ауырса, қан қысымы жоғары болса, оларға рұқсат емес енді. Енді оны дәрігерлер шешеді. Одан кейін дәрігерден дәрігерлік сараптаманы өткеннен кейін алып, содан кейін шомылардың алдында денесін қыздырып алу керек міндетті түрде. Одан кейін барып, енді рұқсат етілген жерде егерде бірінші рет болса, құтқарушыларға ескерту керек, мен бірінші ретпін деп. Ол кезде енді мұқият қарап, қолынан ұстап, біз көмектесеміз. Одан кейін түсіп шыққаннан кейін міндетті түрде денесін құрақ орамалмен сүртіп, тез киініп, шай болса, ыстық шай болса, ыстық шай ішу керек. Шоқындыру рәсімі 19-шы қаңтарда өтеді. Шараға төтенше жағдайлар департаментінің 100-ден астам қызметкері жұмылдырылады. Бұдан бөлек 24 техника мен жедел жәрдем және полиция қызметкерлері бар. Мас күйінде шомылуға болмайды, тыйым салынады. Өйткені бізде оқиғалар болды, мас күйінде келіп, көпелге секіргендер де болды. Ал арнайы қойылған бұл көпелдер, оның астында түбі бар. Терендігі 1.70 сантиметр. Арнайы түбі бар. Содан адамдар жан жағы бәрі қоршалған. Бір ретте оқиға болды, бір адам секіріп, нет болды, аяғын ауыртып алды. Мамандар суға шомылу тек арнайы дайындалған ойықтарда ғана түсу керектігін ескертеді. Егер белгіленбеген орынға шомылған шоқынушыларға полиция әкімшілік іс қозғап, қатаң шаралар қолданатын болады. Өзгеріс Қонар, Арман Екуов, Ерсі ақпарат.